Биыл Ақтау қаласының 5 шағын ауданында абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Олар 5-ші, 8-ші, 9-ші, 13-ші, 28-ші шағын аудандары. Облыс әкімі Серікбай Тұрымов жаңартылып жатқан шағын аудандарды аралап шықты. Сонымен қатар спорт мектептерінің жұмысымен де танысты. Былтырдан бері Ақтау қаласындағы шағын аудандарды абаттандыру бойынша кешенді жұмыстар жүріп жатыр. 67,2 шақырым автожол, 45,8 шақырым жаяу жүргіншілер жол төселді. 63 балалар, 22 ойын алаңы толықтай жаңартылған болатын. Ал биыл 262 шаршы метр автокөлік жолы, 92 шаршы метр жаяу жүргіншілер жол төселеді. 63 балалар, 24 спорт алаңы жаңартылады. Бұл жұмыстарға 650 жұмысшы мен 120 техника жұмылдырылған. Келесі жылы да 5 шағын ауданы жөнделеді деп жоспарланып отыр. Жұмыс барысын аралап көрген облыс әкімі жауапты мамандарға жұмыс сапасына мән беруді тапсырды. Қазір біне осын бастадық па, дұрыс сапа болу керек. Енді сапа болмаса, біздің бір-бірімізбен үйреншісеміз. Біз енді халық үшін жасап атырмыз. Соларды сұраныс үшін. Соларға бір жақсы жағдай жасайық деген мақсатпен жасап атырмыз. Сондықтан халықтың ішінен инициативный топтарды белгілеп, солармен ақылдасып, бір жерін кеңейтіп кететін болса, кеңейтіп кетіп, басқа жағынан мүмкін үнемдерсіңдер. Енді біз сіздерге жаңағындай бір артық шығын шығарың деп айта алмаймыз. Сол проекттің ішінде халықтың сұранысын қанағаттандыруымыз керек. Облыс бұқаралық спортпен шұғылдану көрсеткіші бойынша елімізде алдыңғы орында. Қазір өңірде 804 спорттық нысан жұмыс жасап тұр. 435-і жазық далада орналасқан алаңдар мен воркауттар. Жабық ғимараттағы 32 спорт кешені бар, оның 10-ші Ақтауда орналасқан. Спорт күніне орай аймақ басшысы облыстық каратэ-до бойынша мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіне барып мерекемен құттықтады. Жастарды дайындап, үлкен спортқа баулуға тұрған сіздер еңбектеріңіз болса, сіздерге сәттілік тілейміз, сәттілік тілейміз, шәкірттеріңіз биіктен көріне беруіне үшін жүректен тілектеспіз. Сіздерді мемлекет тарапынан, облыстық әкімдік тарапынан біздің міндетіміз, сіздерді көмектесу, бұқаралық спортты, жастардың арасында спортты дамыту, оларды спортқа баулу, барлығымыздың ортақ жұмысымыз. Сондай-ақ облыс әкімі Маңғыстау арена жасөспірімдер спорт мектебінің жұмысымен танысты. Дене шынықтыру мектебінде 7-ден 16 жасқа дейінгі ұлдар мен қыздар спорттың 21 түрімен тегін жаттығылады. Аймақ басшысы мектеп жаттықтырушыларын спорт күнімен құттықтап, шәкірт тәрбиелеудегі жақсы жұмыстарына табыс пен жеңіс тіледі. Жансая Оразбай, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.